Төтеншіліктер Павлодарская ауылына барып, үйлерді аралап, жылыту маусымына дайындығын тексерді. Пеш алдына қаңалтыр шегелеп, улы газ анықтайтын датчиктерді орнатты. Толығырақ келесі сюжетте. Жылу беру маусымы кезінде улы газбен улану фактілер жоғарылайды. Сондықтан пеш жағу қауіпсіздігін сақтап қана қоймай, үйге улы газ анықтайтын датчикте орнатқан жөн. Осы ретте төтеншеліктер қысқа дайындық рейдін жүргізді. Алдымен пеш алдына қаңылтыр шегелеп, улы газ анықтайтын құрылғыларды орнатты. Қазіргі таңда облыс аумағымызда жылыту маусымында жүргізу кезінде осы демалыстар күні төтенше жағдайлар департаменті осы тұрғын үйлерді аралау түсініктер жұмыстары жүргізуде. Осы түсініктер жұмысы барысында тұрғындарымызға өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша және сымдардың қысқа тұйықталуының алдын ала жол бермеуге және осы пештердің ақаулықтары болса ақаулықтарын уақытылы түзетіп тазалап ең қарапайым өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау шақырады. Жалпы улы газдарды анықтайтын датчиктер қолжетімді, оны интернет дүкендерде 5000 теңгеден сатып алуға болады. Қолданылуы да қарапайым. Осы ретте төтеншеліктер жерде пеш шығатын тұрғындарды атамыш датчиктерді орнатуға, мұржаларды тазалауға шақырады. Самал Қалиқызы, Ертіс Ақпарат.